Құрметті көрерменіміз, келе эфирдеміз. Бүгінгі қонақтарымыз студия 4-ші шайға сені шатамыз. Болыңыздар. Бізде қонақта Түркістан облысы Созақ ауданы әкім аппаратының ақпараттандыру және мемлекеттік қызмет көрсету мониторингі бөлімінің басшысы Өмірбек Дәулетбаев және Созақ аудандық әкім аппаратының құжаттармен қамтамасыз ету және әкімшілік шаруашылық бөлімінің басшысы Абдурашид Исабеков мырзалар. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай? Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Жалпы цифрландыру бойынша қандай жұмыстар атқарылып отыр қазір ауданда? Иә, осы бір жылдық жұмыстар төңірегімен таныстырып өтсеңіздер, ең алдымен. Цифрландыру бойынша негізгі қазір ауданда ең белең алып келе жатқан негізі интернет жүйесі ғой, байланыс арнасы мен интернет жүйесі. Сол бойынша жалпы мынау елді мекендер жалпы бізде 35 елді мекен бар. Сол 35 елді мекенде жалпы 15 елді мекенде 3 үй интернеті желісі, жаңа 16 елді мекенде 4 үй интернет желісі, тағы 4 елді мекенде 2 үй интернет желісі қосылған. Қазіргі таңда осы 2 үйге қосылған елді мекендерді 3 үйге көшіруге қазір тиісті жұмыстар жүргізіліп жатыр. Операторлармен тығыз байланыстамыз. Қазіргі таңда білесіздер, бұл интернет жүйесі тек аудан емес, облыс көлемінде емес, республика деңгейіндегі өзекті мәселелердің бірі. Әрине. Иә, сондықтан бұған біздің ауданда да үлкен жаңағы көзқарасы қазір иә, тікелей қатты жұмыс жасап жатырмыз деп айта аламыз. Қазіргі таңда жалпы біз мынау жаңа 4 елді мекен деп айтып кеттім ғой, екі жүйеге қосылған. Бұларға біз жаңағы кесел операторларымен бірге жаңағы қосымша базалық станцияларын орнату жұмыстарын қазір жүргізіп жатырмыз. Екі елді мекенге жаңағы базалық станция қазір базалық станцияны орнатуға мұнара вышка дейміз ғой. Соны орнатып қойдық. Тағы екі елді мекенге қазір құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Қашан бұлар толыққанды? Бұл жаңағы екі мұнараны тұрғызып қойған елді мекенді қазір енді операторлар тарапынан жылдың соңына дейін пайдалануға береміз деп өздері жоспарлап отыр. Бұл екі жүйе? Екі жүйеді үш жүйеге көтеру. Ауыстыру. Ауыстыру. Тамаша. Жалпы енді 35 елді мекен бар деп айтып жатсыз, иә? Оларды толық сапалы байланыспен қамту үлесі енді қазір қанша пайыз? Қандай деңгейде деп айтамыз? Қазір жаңа 35 елді мекеннің жалпы барлығында байланыс арнасы мен интернет желісімен қамтылған. Жаңағы көрші елді мекендерден де байланыс пен интернетті алып жатқан елді мекендер бар жалпы. Бірақ олардың жаңағы сапасы төмен, да? Бұл жөнінде біз жаңа операторларға тікелей ұсыныс жасап, қосымша базалық станциялар орнатуға тағы да ұсыныс жасап жатырмыз. Бұның барлығын ол кісілер алдағы жоспарларға енгізіп жатқандығын айтты. Болашақта Құдай қаласа осы сапасын арттыру мақсатында тиісті жұмыстар жүргізілетін болады. Ал талшықты оптикамен қамту жағы қалай жүзеге асып жатыр? Талшықты оптикамен жалпы бізде 35 елді мекен деп айттым ғой, оның 8 елді мекенінде талшықты оптикамен қамтылған. Ол жерде жаңа елді мекендегі әкімшіліктер, медпункттер, сосын жаңағы балабақшалар осыларға ғана қазір жеткізіліп отыр оптикалық талшықты байланыс орталығы несі желісі. Енді алдағы уақытта осыны жаңа халық тұрғындарға пайдалануға беруге қазіргі таңда ұсыныс қойып жатырмыз. Ол жерде жаңа қосымша құрылғыларға жетеді. Осы алдыңғы апта осы Алматыда жаңағы операторлармен барып осы жөнінде сөйлесіп қайттық. Сол кезде қосымша құрылғыларды алу керектігін айтты ол кісілер. Алдағы жоспарға қойып жатқанын айтты. Ол кісілердің тарапынан сол жұмыстар жүргізілетін болса, осы тұрғындармен жалпы жаңағы қамтылады талшықты оптикамен. Түсінікті, рахмет. Абдурашид мырза, қазіргі уақытта әкімнің қабылдауы да осы электронды форматқа көше бастады, иә? Барлық аймақтарда сіздерде қалай жүзеге асып жатыр? Қаншалықты тұрғындар белсенді? Бізде осы аудан бойынша аудан әкімінің жыл басынан бері 32 қабылдау өткізілді. Ол жерде әкімге қабылдау жазылуға ол кісілер аудан тұрғындары жалпы өздері де кеп жазылуға болады және электронды форматта жазылып өзінің тиісті мәселелерін айтуына болады. Жаңағы өтініштерді бізде өтініш қазіргі таңдағы электронды форматтағы тұрғындармен байланысты арттыратын ең бір тиімді
не болуп тур азыр. Тәсилдин бири болуп тур. Сол себептен ол жерде тургундар мисалы арз шагымын өтүнүшүн тастайтын болса, өздөрүнүн тийиштүү жоопторун кай убакта беретин белгилүү болуп турат. Ол жерде порталда көрүнүп турат. Эгер де ол кисинин маселеси зерделеуди, аныктауды кажет эткен болса, ол жерде бир айга дейин созулуу мүмкүн. Ал эгер де ол нени кажет этпейтин болса, 15 күндүн ичинде арз ээсине жолданат. Өтүнүшүнө тийиштүү жооп жолданат. Жалпы негизи тургундардын белсенділігі кандай, олар канчалыкты өзүнүн жий суроктарын коюп жатат жана кандай багыттар, кай салалар боюнча тургундардын жий саволдорун алат? Бизде казыр аудандагы жер маселеси боюнча келет тургундар. Сосын кийин әлеуметтік маселе боюнча, ден саулык маселеси боюнча, тургун үй маселеси боюнча казыргы өзекті маселе тургун үй маселеси. Ол жерде жаңагы тийисти жаңагы кезекке туруу, тургун үйге кезекке туруу жана да сол кезекти кай убакка келет деген сыяктуу сондой маселелер менен сосын кийин жаңагы аудандагы ауыл чарбачылыгы боюнча жер маселеси менен келет. Тургун үй маселеси менен жер сурап келет. Тургун үй салуу үчүн сол маселелер менен аудан акимдиги көптөгөн өтүнүчтөр жасайт. Энди ал жаңы 32 кездешүү өткөзүлдү, кабылдоо өткөзүлдү деп жатсыз. Жалпы болсо маселелер энди канча пайыз, канчалыкты деңгээлде өзүнүн чечимин тауып келе жатыр? Бул жерде 32 жеке кабылдоо өткөздү. Сонун ичинде 311 тургун жазылган экен осы 2022 жылы. Соның 262 тұрғынына түсіндірме жұмыстары жүргізілген. Ол жерде қабылдауда бүкіл жаңағы аудан әкімдігіне қарасты бөлім басшылары, мекеме басшылары барлығы отырады. Шешімін тапқан, сол жерде шешімін тапқан 262 адамның мәселесі шешімін тапқан. 22 адамның мәселесі жаңағы уақыт анықтауды зерделеуді қажет етеді. Олай болса ертерек біткені дұрыс қой ол кісілерге де. Енді вайфайлар жайлы сұрайтын болсақ, мектептерде вайфайлар толық орнатылған ба және де мынау саябақтарда деген сияқты? Бізде мектептердің барлығында вайфай бар. Жалпы мектептердің бізде 35 мектеп бар. 35 мектептің 13-ы жер асты талшықты оптикалық кабельмен қамтамасыз етілген. Қалғандары жаңа мегалайн вайфаймен қамтамасыз етілген. Мынау елді мекеннің жаңа саябақтарға деп атсыз ғой, ол бойынша әзірге таңға бізде жоқ вайфай. Бірақ цифрландыру басқармасына ұсыныстар берілген. Қазір ол кісілердің тарапынан зерделеу жұмыстары жүріп жатыр. Алдағы уақытта қояды деген жоспар бар. Ұсынысты кімдер берді? Өздеріңіз өсірді ма? Халық әкімшіліктің тарапынан біз өзіміз береміз. Мынау ауданда жалпы 4 саябақ бар бізде. Халық көп шоғырланатын. Сол жерлерге жаңағы кешке қарай жаңа жастар шығады, үлкен кісілер жаңа саябаққа демалуға шыққан кезде сол вайфаймен қамтысақ деген немен. Қашан орнатылады енді ол? Біз осы жылы біз ұсыныс бердік, бірақ енді ол кісілер қазір зерделеу жұмыстары жоқ. Ол зерделеу жұмыстары ол жаңа саябақтардың маңайынан жаңа интернет желісі өткен, талшықты жаңа оптикалық кабельдер өткен ба, сол жағын зерттеп зерделейді. Егер соның бәрі қамтылған болса, әкеліп орнату. Келер жылы орналасуы мүмкін. Негізі қанша орнату ойда бар? Біз енді аудан орталығынан бастап жатырмыз қазір. Аудан орталығындағы жаңа саябақтарға орнатсақ, одан кейін ауыл округтерді ұсынатын боламыз. Ауыл округтерде бізде әрқайсысында парктер бар, саябақтар. Солардың бәрін қамту жоспарда бар. Түсінікті. Ал енді жаңа мектептер қамтылған деп айтып жатсыз, иә? Олардың сапасы қандай? Балалардан немесе ұстаздардан, олардың ата-аналарынан арыз шағым түсіп жатқан жоқ па? Сапасы нашар немесе бір көңіл толмайтын бір сондай арыз шағымдар жоқ па? Қазіргі таңға арыз шағым жоқ. Жалпы олардың әр елді мекеннің техникалық мүмкіндігіне қарай берілген интернеттің жылдамдықтары. Біреуінде 4 мегабит болса, біреуінде 8, біреуінде 30, жаңа оптикалық нелерде 20 мегабитқа дейін береді. Қосымша тағы мынау цифрлы басқармадан тарапынан тағы 20 мегабит, вообще 40 мегабитке дейін интернет желілері беріледі. Әзіргі таңға ондай шағым жоқ. Ал осы мектептерде бейнебақылау камералары орнатылған ба, қанша пайыз қамтылған?
Жалпы бизде мектептин барлыгында бейне бакылоо камералары бар. Олардын 23-үндө бейне бакылоо камералары былтыр тапшырма болду го, балалардын коопсуздугун камтамасыз этүү боюнча. Мүмкүнчүлүккө карай мектептерди облыстык полиция департаментине кыпалдаштырууга. Сол боюнча бизде 23 мектептин мүмкүнчүлүгү болду камераларын кыпалдаштырууга. 23 мектеп кыпалдаштырылды азыр. Ал коомдук орундар жалпы көпчүлүк орнотулатын жер. Жалпы аудан боюнча негизи канча бейнебакылоо камерасы бар? Жалпы бизде аудан орталыгында коопсуздукту камтамасыз этүү боюнча 25 камера аудан орталыгында орнотулган. Жана жаңагы үлкөн трассаларда сергек камерасы. Биздин Түркстандан кире бериш менен мына Шымкентке чыга бериш жакта эки жерге орнотулган сергек камерасы. Ал аудандын өзүндө 25 камера деп тур. Тагы бир кентибизде ошо мынау дворлордун арасына 2 камера кошулду ошо жакында. Алдагы убакта тагы да ошо камералар кошула берет. Бул планда бар. Жалпы негизи азыр орнотулган камералар жеткиликтүү ме? Камтый алып отурбу ошо аудан бөлүмү? Мен айтып отурмго орталыкта 25 камера деп. 25 камера азырга жеткиликтүү жумуш жасап тур. Бирок алдагы жоспарларга енгизген мына элди мекендин шет жактарына да дагы кошумча коюу тууралуу. Жалпы негизи ошо цифрландыруу саласы боюнча мамандар анчалыкта жиі жоғарылатуу немесе окутуу жумуштарына барып билим алып келет, немесе басқа қалалар менен тажрибе алмасуу, басқа мамандарды шақыртуу жумуштары канчалыкта жиі колго алынып жатыр? Жалпы мына мемлекеттик көрсөтүлөтүн кызматтар боюнча ошо тагырыпта негизи жыл сайын окутууга жиберип отурат мемлекеттик кызматкерлер. Биылкы жылы биз 13 мемлекеттик кызматкерди окууга жибердик. Алар биликтилигин арттырып, сол тагырыпта билимин жетилдирип келди. Бул жылдан жылга өзү жанагы бизде кадр бөлүм бар го. Кадр бөлүмүнөн өзүнүн жанагы кестеси жасалат. Ар мемлекеттик кызматкердин өзүнүн жанагы убакты бар. Биликтилигин арттырууга. Сол боюнча сол кестеге сәйкес окууга жиберип отурат. Жалпы азыр аудан тургундары кандай кызматтерге электронду форматта кол жеткизе алат? Жалпы мынау аудан тургундарына бизде мынау бир терезе кагыйдасы боюнча жалпы аудан акым аппаратынын биринчи кабатынын калктык кеңсеси ачылган. Ол жерде 6 бөлүм орнотулган. 6 бөлүм ал 60га жуук мемлекеттик кызматтерге консультативдик кеңештер берет. Одан кийин ол жерде жаңагы өзүн өзү кызмет көрсөтүү буруш уюмдаштырылган. Ол жерде жаңагы эгөк портал аркылуу 200га жуук мемлекеттик кызматтерди усуна алат келген кызмет алуучуларга. Тагы ошол сыяктуу жана биздин 12 аулдук округ бар бизде ауданда. 8 дербес бөлүм бар. Одан кийин жана 35 мектеп бар, бала бакчалар бар. Солордун баарлыгына ошо өзүн өзү кызмет көрсөтүү буруштары уюмдаштырылган. Кез келген аудан тургуну жана калктык кызмет көрсөтүү орталыгына бармай ак сол жерден өзүнө кажетти кызметти жана цифрлык колтоңба аркылуу кажеттилигинче ала алады. Азыр ЕГОВ порталы аркылуу тургундар жалпы негизи мониторинг жумуштары жүргүзүлө ме? Тургундар канчалыкты аны колдонуп жатыр, канчалыкты белсендүү дегендей. Бизде жалпы мына калкка кызмет көрсөтүү орталыгы менен ыкпалдаштырылган ИСОН деген акпараттык жүйө бар. ИСОН акпараттык жүйөсүн биз өзүбүзгө өзүбүздүн мемлекеттик кызмет сапасын бакылайтын болгондон кийин өзүбүздө жаңагы ИСОН багдарламасы бар акпараттык жүйө. Сол боюнча күндөлүктө мынау келген өтүнүчтөрдү бакылап отурабыз, мониторинг жасап отурабыз. Олардын ар кайсынын өзүнүн мерзими бар. Сол мерзимдери жакындаган убакытта ар кайсына эскертип, менимче жаңагы мерзимден өткөзбөөгө жумуш жасайбыз. Энди тургундарга азыр мисалга медициналык жагынан немесе басқа салалар жағынан қандай қызметтер қол жетімді? Медицина саласы бойынша жалпы өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда мынау Дамумед деген бағдарлама іске асырылған. Біздің ауданда да бұл жүйеге қосылды. Жалпы Дамумед бағдарламасы ол жаңағы ем алушы тұрғындардың уақытын үнемдеу, дәрігердің уақытын үнемдеу мақсатында жаңағы өте пайдалы жаңағы тиімді жағынан сондай өзінің жаңағы
көп несін пайдасын тигізіп жатыр. Қазір таңда кез келген аудан тұрғыны жаңағы больницаға бармай-ақ, емханаға бармай-ақ, үйде отырып жаңағы дәрігерге жазылу, одан кейін жаңағы жедел жәрдем шақыру деген сияқты қызметтерді сол жаңағы дамумет қосымшасы арқылы өтініш білдіре алады. Және сол жаңағы дәрігерге көрініп кеткеннен кейінгі өзінің жаңағы денсаулық тарихы бар ғой, историясын. Соны сол жаңағы қосымшадан көріп қажетті мәліметтерін сол жерден алады. Енді Әбдірешет мырза, сіз айтыңызшы, осы ЕГОВ порталына сіздер жауап бересіздер, иә? Жалпы қандай өзгерістер енгізіліп жатыр? Тұрғындарға қандай қызметтер қолжетімді және олар қаншалықты лайықты деңгейде қолданылып жатыр? Қазір өзі электронды мобильді заманның дамыған кезі ғой қазір. Сол себептен қазір кез келген тұрғын өзінің ұялы телефоны арқылы кез келген о жерде ЕГОВ порталында бүкіл ЕГОВ мобайл деген жүйе. ЕГОВ мобайл жүйесі бар. О жерде барлық нәрсе көрсетіліп тұрады. Денсаулық саласы болсын, әкімшілік саласы болсын, мысалы, жер саласы бар. Электронды жерге тіркелуге болады қазір. Электронды жаңағы әкімнің қабылдауына жазылуға болады деген сияқты. Қазір барлық жағдай тиімді деп ойлаймын, егер де ол әрбір тұрғынның өзінің жаңағы ниеті болса, кез келген нәрсені қазір электронды түрде жолдауға, арызын, өтінішін жолдауға болады. Тұрғындарға осындай мүмкіндік қарастырылған, ал олардың белсенділігі қандай болып жатыр? Олар осы мүмкіндікті пайдаланып жатыр ма? Енді қазір ұялы байланыс түсінетін адам пайдаланады қазір. Қазір енді ол жерде әр үйде өзі баласы бар, немересі бар деген сияқты. Соны әрбір тұрғын тиісті өзінің мәселесін сол жерде жолдауға бізге кедері жоқ, ешқандай кедері жоқ бізге. Сол себептен қазір барлығына тиімді деп ойлаймын. Қазір халық сауатты болып жатыр. Қазір қолданады, жиі қолданады. Жиі қолданады. Сіздерге өтініш білдіретін, осы электронды форматта өтініш білдіретін тұрғындардың саны қанша пайызға артты деп айтамыз өткен жылға қарағанда? Бұрынға қарағанда, енді келіп өтініш айтатындарға қарағанда саны артқан шығар? Артты, иә, артты. Жылдан жылға артады ол өтініш. Оларда бүйтіп арттыру үшін енді соларға түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Бізде жаңағы мемлекеттік қызмет көрсететін жаңа мекемелер бар. Олардың тарапынан жаңағы өздерінің көрсететін қызметтері бойынша, оны қызметті алу тәртібі бойынша, жедел түрде алатын қызметтер бар, сол бойынша түсіндірме жұмыстар біздің әлеуметтік желіге жарияланып тұрады. Одан кейін жаңағы өзіміздің жергілікті бақ өкілдері бар, сол жерде баспаларға жазылып тұрады. Тағы сол сияқты біздің мемлекеттік қызмет істер агенттігі бар облыста. Солардың тапсырмасымен жалпы жергілікті жерлерде, өңірлерде көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің сапасы көрсетілу, жаңағы электронды түрде көрсетілетін қызметтерді айқындау мақсатында жергілікті өңірлерде онлайн жәрмеңкелер өткізу тапсырылған. Біз осы карантин енгізілгеннен кейін бәрін онлайн түрде өткізіп жатырмыз. Екі жыл болды қазір, биылғы жылы төрт мәрте өткіздік. Ол жерде жаңағы мемлекеттік қызмет көрсететін тиісті мекемелердің мамандарының қатысуымен өткізіледі онлайн жәрмеңке. Ол жерде жаңағы сұрақтар қойылады, жалпы өздерінің қызметтері туралы ол жерде баяндап өтеді. Жаңағы әлеуметтік желіге ден келіп түскен сұрақтарға сол жерден толық жауап ала алады. Ал күнделікті коммуналдық мәселелер мазалаған жағдайда тұрғындар кімге хабарласа алады, қалай сіздермен байланысады? Жалпы бұрын осы коммуналдық қызметтер болсын, жалпы мекемелердің өзіне баратын шағымданса да жаңағы қазіргі таңда бізден сипырландыру басқармасының қолдауымен 109 байланыс орталығы қосылған. Қазір барлық аудандар қосылып жатыр ол жүйеге. 109 байланыс орталығына қазір кез келген тұрғын өзінің ұялы байланысқа қазір қосымшалары бар өзінің. Сол арқылы кез келген өтінішін тастай алады. Ол өтініштер қазір облыстық операторларға кеп түседі. Облыстық операторлар оның өзінің IK деген ақпараттық жүйесі бар. Сол жүйе арқылы тиісті мекемелерге жолдайды. Тиісті мекемелерде өз арнайы мамандар бекітілген.
Her kaysına osu jaqi akparattık jüzü ornalastırıp bergen. Sol boyunca öz merziminde, onun her kaysının öz merzim var, ötünüştürdün. Sol merzimini ötküzüp almay, merziminde jawap berge tırsat. Қазіргі таңда өтініштердің көпшілігі жаңағы айтып отырмыз, коммуналдық саласы, мынау күл қоқыстарды шығару, қаңғыбас ит мысықтарды аулау, сосын мынау электр жарығының сөнуі, бір ақаулардың пайда болуы, ауыз суға байланысты сондай өтініштер келіп түсіп жатыр. Қазіргі таңда бізде бұл шілде айынан бастап қосылды. Шілде айынан бері қарай қазір 300-ге жуық өтініш түскен біздің ауданда. Оның бәрі қазір толықтай 100% қанағаттандырылған. Сіздерге мынандай да өтініштер түсе ме? Интернеттің жылдамдығына байланысты, интернет жай істеп жатыр деген, ол кезде қандай шара қолданасыз? Ол кезде біздің басқармаға қатпен ұсынамыз, цифрландыру басқармасына. Және цифрландыру басқармасы өздерінің тарапынан операторларға ұсыныстар жасайды. Осы біздің жаңағы, біздің ауданнан келіп түскен өтініштерді жеткізеді сол кісілерге. Ары қарай біз операторлармен жұмыс жасаймыз. Ол кісілердің жаңағы жеке колл-центрлері бар, колл-орталықтары. Соларға хабарласып, солардың біз номерлерін береміз тұрғындарға. Жаңағы өзіміздің тарапымыздан да біз хатпен ұсыныстар жасап, сол жерге жаңағы интернеттің сапасын жақсарту мақсатында жұмыс жасауға біз де ықпал етеміз. Операторлар өздері белгілі бір 2 мегабит сел болмаса 4 сондай құт береді ғой, ә, әр ауданға? Иә, мысалы 2 жаңағы 2G. Мысалы елді мекендерден көп түседі ол, әсіресе шағымдар. Оны жаңағы 3G базалық станциясына ауыстыруға сондай жұмыс жасайды. Бұның бәрі қазір қаржыға кеп тіреледі, ол кісілердің де тарапынан. Өздеріңіз білесіздер ғой, 2020 жылдан бері қарай карантин енгізгелі бұл интернет мәселесі көп көтерілді. Әсіресе мектеп оқушылары онлайн оқу, студенттер қашықтықтан оқу деген сияқты, сол кезде көп осындай сұрақтар туындады. Содан бері қарай қатты көңіл бөліп жатыр осы интернет саласына. Қазір енді ол кісілерді жаңағы 2020 жылы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсіп министрлігімен операторлардың арасында жалпы меморандум түзілген. Осы мүлдем байланыс арнасы, интернет желісі жоқ елді мекендерді осы байланыспен интернетпен қамтуға. Сол бойынша бізде ауданда жалпы 10 елді мекен тізімге енді. Олардың ешқайсында байланыс та интернетте жоқ болады. Осы 10 елді мекен еніп, олардың барлығы байланыс пен интернет желісімен қамтылды. Жыл соңына дейін қанша арыз шағым түсті осы интернет желісіне байланысты? Интернет желісіне байланысты бізде жаңа 109 байланыс орталығына 2 рет түсті, 2 арыз шағым. Ол бойынша біз жаңағы тиісті операторлар, енді олар кісілер жеке меншік компаниялар ғой. Ол кісілерге біз жаңағы хат арқылы ұсыныс жасап, өтініштерін қанағаттандырдық. Яғни шешімдер шешіп бердіңіздер, иә? Негізі оларға қандай бір айыппұл салына ма? Қандай шағым? Қазірдан да айыппұл енгізген ол кісілерге. Жаңағы интернеттің жылдамына байланысты көп шағым түсетін болса, ол кісілерге айыппұл салынады министрлік тарапынан. Біздің ауданнан да бізде жалпы Ақсүмбе деген Шалғай елді мекен бар ауданымызда. Ол жақта жаңағы спутниктік трансмиссиялық жаңағы локатормен ғана шет елді мекенде болғаннан кейін сол спутникпен ғана связь беріп тұр, байланысты интернетпен. Ол базалық станция сияқты болмайды, оның деңгейі өте төмен. Сондықтан ол жақтан көп шағым түсіп, кесел операторына, операторларға сондай штрафтар салынған. Ол бойынша қазіргі таңда сол Ақсүмбе елді мекеніне жаңағы қосымша өзіне жеке базалық станция орнатуға жаңағы құрылыстар жүріп жатыр қазір өзіне арнайы. Енді алдағы уақытта соған жеке өздеріне базалық станция орнатылады. Оны күтіп отырмыз. Ал енді осы аудан көлемінде жаңа 35 елді мекенде түрлі мәдениет ошақтары, медициналық мекемелер бар, иә, мұражайлар, кітапханалар бар. Солардағы құжаттардың цифрландыруы бойынша биылғы атқарылған жұмыстар, жалпы бұған дейін атқарылған жұмыстарға тоқталып өтсеңіздер. Иә, ол кітапханаларда қазіргі таңда цифрландыру жүйесіне байланысты, мынау цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына байланысты жалпы кітапханаларды
bir жерге ықпалдастыруға, осы базаға Razis деген ақпараттық жүйе оларға пайдалануға берілген. Сол база арқылы жаңағы мәліметті жылдам алуға, кітапханаларды тез табуға деген сияқты, сол кітаптарды, кешіріңіздер, кітаптардың ішіндегі мәліметтерді тез табуға сол бағдарлама арқылы жұмыс жасап жатыр қазір. Қазір таңда бізде 16 мың кітап енгізілген ол базаға. Қазір кітапханаларда пайдаланылады. Ал оқырмандардың сол тұрғындардың ол базаға білуі, иә, оларға түсіндірме жұмыстары қаншалықты жиі жүргізіліп тұрады? Олардың белсенділігі қандай? Қаншалықты жиі жақсы пайдаланып жатыр оны? Ол жерге енді арнайы мамандар бар ғой кітапханада. Ол әрине кез келген тұрғын барып ол бағдарламаны пайдаланып кете алмайды. Ол жерде жаңағы тиісті мамандары бар. Солардың көмегімен басында үйретеді ол жаңағы бағдарламаны, ары қарай қолданып кетеді. Ал медициналық тұрғыдан қандай жүйелер, қандай қосымшалар қолға алынған? Тұрғындар қандай қызметтерді электронды форматта ала алады, қол жеткізе алады? Жаңа айттым ғой, Даму.мед деген бағдарлама енгізілген. Оның ішінде жаңағы барлық мәліметтер бар. Өзі жаңағы бұрынғыдай дәрігерге карточкамызды алып баратын едік қой, денсаулық карточкасын. Қазір ондай емес. Өзінің ЖСН нөмірін алып электронды түрде тіркеледі ол базада. Одан кейін жаңағы дәрігер таңдау, дәрігерге жазылу, өзінің жаңағы денсаулық историясын көру деген сияқты сол бағдарламамен сол немен жұмыс жасайды. Ал туристік аймақтар бар ма? Біздің ауданда туристік аймақ жоқ. Түсінікті. Ал осы ЕГУФ-пен салалас, жаңағы есалық, ЕГУ-тініш нелері бар, жүйелері. Олар қаншалықты қолға алынған? Қандай жұмыстар атқарып жатыр осы бағытта? ЕГУ-порталы бізде жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығында негізі тікелей. Одан кейін жаңағы өзін-өзі қызмет көрсету бұрыштары. Айттым ғой, жаңағы мектептерде барлығы, оның барлығы ЕГУ-порталының жұмысы істейді. Келген жаңағы қызмет алушылардың барлығын цифрлық жеке қолтаңба арқылы сол жерден жаңағы қызмет көрсетеді. Ал қазіргі уақытта осы әкімшілік құжаттардың цифрландыру туралы айтып өтіңіздерші. Қанша пайыз құжаттар цифрландырылды, қанша пайыз көштік цифрландыруға деп айта аламыз? Қазіргі таңда біздің ауданда жалпы қазір мемлекет көрсететін қызметтер ғой негізгі басты назарға алып атқанда, оларды электронды форматқа көшіру тапсырмасы берілген. Ол бойынша бізде осы 3090-да 13 мың қызмет электронды форматқа көшкен. Электронды несі пайызы 80%. 80% көшіп отыр бізде. Келер жылы, немесе осы жылдың аяғына дейін біз 100%-ға қол жеткізе алуымыздың ықтималдығы қандай? Ол енді ол пайыз бізде облыстық деңгейде шығарылады ғой. Ол тек қана аудан деңгейінде 100% болмайды. Облыстық деңгейде 100% шығуға ол жылдан жылға қазір енді жұмыс жасалып отыр. Жалпы жыл басынан бері 7-8 ай бұрын атқарылған жұмыстар жайлы тоқталсақ. Иә, жылды қорытындылайын деп жатырмыз әңгіме дегенше. Енді бағана бері айтып отырмын ғой, байланыс жүйесі деп интернет, біз енді қазір осыған ғана көңіл бөліп отырмыз. Өйткені елді мекендерден көп шағым түседі, жаңағы байланысқа байланысты, интернетке байланысты. Қазір осы операторлармен тығыз жұмыс жасап жатырмыз, осы базалық станция. Өткенде біздің басқарма тарапынан да біраз елді мекендердің тізімін алды, осы қосымша базалық. Бізде мысалы аудан орталығы 4 жүйемен қамтылғанмен 4 оператор бар бізде, Актив, жаңа Билайн, Теледва, Алтел. Бұның барлығы аудан орталығында 4 жүйемен қамтылғанмен біздің ауданның көлемі үлкен ғой, жаңа орталығының. Соның шет елді мекен, жаңа шет көшелерінде бәсеңдеп қалады интернеттің жылдамдығы. Связ нашарлап кетеді үйдің ішіне кірген кезде. Біз осы жаңағы елді мекеннің шет жақтарының бәрін координаттарын ұсынғанбыз. Қосымша базалық станция орнатуға. Осы алдағы осы 1-2 күн бұрын осы елді мекендер бойынша тағы да тізім ұсындық. Қосымша база орнатуға. Енді алдағы уақытта болып қалады деген жоспар бар. Жыл соңына дейін бір ай ғана уақыт қалды. Атқарылу
тиз жумыстар бар ма? Тиз жумыстар жаңа 4 елді мекен деп айттым ғой, 2 жиға қосылған. Қазір осы 2 елді мекенін осы жылдың соңына дейін жоспарға енгізілген. 2 елді мекенді сол жаңағы интернетпен жаңағы 3 жиға қосылу бойынша, базалық станция орнату бойынша. Бұл келер жылға қалып отыр, иә? Жоқ, бұл осы жылы бітеді деп жоспарлап отырмыз. А келер жылға тағы 2 елді мекенді қосып отырмыз. А басқа келер жылға енді үлкен жоспар құрып қойған шығарсыздар. Осы интернеттен басқа немесе интернетті қосқанда қандай жоспарлар, жобалар жүзеге асады деп алға қойылып отыр? Бізде жалпы жоспар осы цифрландыру бойынша жаңағы көрсетілетін қызметтер электрон форматқа айтып отырсыз, 100%-ға жетеміз деп. Сол сияқты соған тікелей жұмыстар бар, пландар. Одан кейін ол цифрландыру бойынша бізде жылда жаңа жол картасы бекітіледі. Мысалы, көше бойын цифрландыру, жалпы электронды жұмыстарды цифрландыру, одан кейін жаңа Wi-Fi жүйесі бар. Елді мекендер интернетпен қамту деген сияқты, оның бәріне бізде жоспар түзіледі. Сол жоспарға сәйкес іске асырылады. Тамаша. Мынау енді бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп қапты. Осы да көрермендерге айтар ыстық тілектеріңіз болса, мархабат, сөз кезегі өздеріңізде. Иә, қазір енді жақында өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшымыз сайлап алдық. Иә. Иә, енді мынау елдің де ол кісінің жаңағы сайлануына сенім мол деп ойлаймын. Жалпы басқа шет мемлекеттерді білесіздер, қандай жағдай болып жатқандарын. Лайым ондай жағдай болмасын елімізде. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Әр осы көріп отқан көрермендердің отбасында бақыт, береке, ырыс болсын. Ал сіздің алып қосарыңыз бар ма? Мен сол Өмірбек мырзаға қосыламын. Тамаша. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет, бізге келіп осылай ауданның жұмыстарымен таныстырғандарыңызға алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз. Иә, пайдалы ақпараттарыңыз мол болсын. Жақсы жаңалықтармен сіздерді жаңа жылда қайта күтеміз осы студияда. Рахмет сізге. Келіп пайдалы ақпараттарыңызбен бөлісіп жүргеніңізге үлкен алғыс білдіреміз.